Баршаңызға сәлем, бүгін айару екеуміз ерекше фруктовый нарезка жасадық, жаңа жылдық дастарханға жасасаңыз болады, алдымен лайк басып, одан кейін каналға міндетті түрде тіркеліп қойыңыздар. Бұл жерде бізге қажетті фруктыларымызды әркім өз қалауынша қояды, ең бастысы бізге сәбіз қажет болады, және де осындай бізге зубочисткалар қажет болады. Алманы осылай кесіп алып, үлкендеу, қалыңдау, морковты осылай үстіне қойып аламыз. Қалған фруктыларымызды кесіп дайындап алатын боламыз. Зубочисткаларды видеода көрсетілгенде етіп, жан-жағынан барлығына қадап шығамыз да, барлық жемістерімізді соған салып дайындап аламыз. Ёлка пішінді етіп жасасаңыздар болады, және де болып жатса, негізі мятаны араларына салған өте әдемі ерекше болып көрінеді. Ал достар, біздің видеомыз ұнап жатса, лайк басып, міндетті түрде тіркеліп қойыңыздар, және де қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Соңынан морковты 5 жұлдыз етіп кесіп алып, төбесіне қондырсаңыздар болады. Өте әдемі болып шығады, сіздерге де кеңес етемін, жасап көріңіздер аз болсын. Және де достар, менің ең сүйікті пирогымның, Орео пирогының рецепті шықты, каналыма кіріп қарасаңыздар болады. Назарларыңызға рахмет, қош сау болыңыздар.